Өз өмірін қатерге тігіп, баспана иелері мен мүліктерін аман алып қалды. Қызылжар аудандық ішкі істер бөлімінің кезекшісі Мәрлен Бекенов өжеттілік танытып, өртеніп жатқан моншадан оттың тұрғын үйге жайылып кетпеуінің алдын алды. Тіпті қызылжалының ішінен газ баллонды уақытында сыртқа шығарып үлгерген. Толығырақ ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің бейне материалында. Еңбек демалысында жүрген Қызылжар аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкері Марлен Бекенов үйіне көлікмен бара жатқан. Жолда Бескөл ауылындағы үйдің дәл қасында тұрған моншаның мұржасынан ғана емес, төбесінен де түтіннің будақтап шығып жатқанын көреді. Полицей бірден сол баспанаға бет алып иелерін оятқан. 10-15 минут өткенде уже пожар болды. Соны біз үйде болғанымыз, содан сотрудник мына жерден өтіп бара жатып, көріп қап, сосын ойлап, жетіп кетті полиция деп, сосын өтіп кетіп, қайтадан просто чуть-чуть уже у него. Қайтадан қайтып келіп, фарсы жағып, сосын барып көріп, содан кейін барып бізді оятты. Содан міне айтып тұрмын, сол осы үйіміз бәрі сақталып қалды осы жігіттің арқасында. Құтқарушылар келгенге дейін Марлен Бекеновтың өжеттілігінің арқасында өрттің біраз бөлігі ауыздықталған еді. Үй иелері тәртіп сақшысына дер кезінде қол ұшын созғанына риза. Олардың айтуынша, оттың баспанаға жетуіне аз-ақ уақыт қалыпты. Алдын ала болжам бойынша өрт моншада толығымен сөнбей қалған пештен шыққан көрінеді. Су бар екен үйінде, водопровод. Сол су арқылы шлангты жалғап, сол моншаның ішіне кіріп, сол отты өшірдік. Үй қожа ол кісі айғалады маған, что оның ішінде газ баллон бар екен. А іші қараңғы болғасын мен оны көрген жоқпын. Сосын жаңа газ баллонды тауып алып, сол далаға шығарып и қайтадан сөндіруге, отты сөндіруге қайтам бастадық. Полиция капитаны Марлен Бекенов ішкі істер органдарында 2002 жылдан бері қызмет етеді. Зайыбы екеуі 4 баланы тәрбиелеп өсіруде. Тәртіп сақшысы болған жағдайды ешкімге айтпаған екен. Әріптестері бұл жайында ішкі істер бөліміне полицейдің осы батылдығы үшін алғыс айтуға келген Жолболсын Валеевтан естіпті. Әзірге Марлен Бекенов еңбек демалысында жүр, ал одан шыққаннан кейін басшылығы марапаттама қойды. Риат Шони облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.